Армысыз көрөмүн эфирде Хабар 24 арнасынын кезектер жаңалыктары жарыяшы мен Алиясын Аптянгыза. Баянаул мәшһүр Жүсіп Көпейұлының 165 жылдығын тойлады. Атаңызға айналған бабаның қазақ руханияты мен мәдениеті үшін қалдырған мұрасы мол. Ол өз шығармаларынан бөлек қазақтың ертеректегі аңыз, жыр дастандарын, жыраулардан қалған дүниелерді де кейінгі ұрпаққа жеткізіп кетті. Бұл күні алыс жақыннан ат артып келген жұрт мәшһүр Жүсіп Көпейұлының бай мұрасы жөнінде сөз қозғады. Мемлекет басшысының тапсырмасымен салтанатты іс-шараға қатысқан мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов президент Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтау хатын оқыды. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының 165 жылдығына арналған шара ескелді шатқалында өтті. Бұл жерден қысы жазы адам аяғы үзілмейді. Әулиенің кесенесі Қазақстанның киелі орындар тізіміне енген. Ғалым, ғұлама, оқымысты Мәшһүр Жүсіптің көп қырлы талант екені белгілі. Мәшһүрдің тойы жалпы қазақтың тойы. Ұлт руханиятын дамытуға өлшеусіз үлес қосты. Халықты өнер білімге шақырған өлеңдер мен толғаулар, дастандар мен қиссалар жазып төл әдебиетіміздің көкжиегін кеңейтті. Терең таным мен телегей білімнің арқасында елге танымал болып, мәшһүр атанған абызды ұлықтап, еңбектерін жұрттың жадында жаңғырту баршамыздың ортақ парызымыз. Қасым Жомарт Тоқаев. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының артында қалған мол мұрасы әлі де жинақталып жатыр. Оның ішінде Қазақтың 1000 жылдық тарихы жатыр дейді ұрпақтары. Қаншама бізде жазушылардың қол нелерінде архивтерінде жатыр деген дерек бар. Ол кісінің өзі қайтыс болғанда екі сандық мұрасы ел арасында таратылып кеткені бар. Соның анау қалғандардың өзінен біз әне әулеттің мұрағаты, орта қозыдағы мұрағаты, солардың шығарған өзінен міне 20 томды қазіргі жағдайда 13-ші жылы шықты, сонымен айналымда жүрген сол 20 томды. Енді осы тойдың аясында менде бір үлкен бір ой бар, қашанда ойланып жүремін. Біздің Мәшекеңнің басы деген қазақтың баласының табынып келетін, сиынып келетін, кие тұтып келетін, өзінің бақыт іздеп келетін жері болуға тиіс. Мәшһүр Жүсіптің апталықтары неге тек қана біздің Павлодар облысында Мәшекеңнің туған елі Баянауылда ғана емес, мынау күллі насихат өлеңдері барлық оқу орындарында, осы барлық жаңағы мектеп жасындағы балалардан бастап рухани азық болу керек. Алталашқа аты мәлім мәшһүрдің тойына қолөнер шеберлері де келді. Асыл тастармен көмкерілген зергерлік бұйымдар ел назарын аудартты. Көктас мына бүйрежа осы майғайында өндіріледі. Жердің астында бар өте құнды тастар, түркі тасы деп айтатын мұны негізі. Ескелді шатқалындағы дүбірлі тойдың көрігін аламан байге ақындардың ақтық сайысы қыздырды. Екі күнге созылған өнер байгесінде топ жарған айтыскерлер марапатталды. Бас байгең құтты болсын. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар облысы. Алматыда 60-қа жуық хостел студенттер жатақханасына айналды. Әрбір университеттің жанынан ахуал орталығы құрылды. Оған кез келген студент хабарласа алады. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек мәлімдеді. Бүгін министр бастаған мониторинг тобы Алматыдағы жатақханаларды аралап, дайындығын тексерді. Алматыда студенттердің бәріне бірдей жатақханадан орны жетпейді. Биыл 22 мың орын тапшы. Сондықтан ғылым және жоғары білім министрлігі хостел мен қонақ үйлерді жатақханаға айналдырып жатыр. Осы оқу жылында солардың 59-ы 10 мың студентті қабылдайды. Алғашқы кезекте бірінші курс студенттер қамтамасыз етіледі. Әлеуметтік топқа жататындар да басымдыққа ие. Министрдің айтуынша ешкім далада қалмайды. Жағдайды қадағалап отыру үшін ахуал орталығы іске қосылды. 24 сағат тәулік бойы ашық, айталық таңғы сағат 3-те студент келіп қалса, бұл жерде төтенше жағдайлар үшін 30 төсек орын көзделген. Яғни түнде келсе де, таңғы 7-те келсе де, немесе далада қалып қалған студенттер болған жағдайда сол бір тұтас ахуалдық орталық нөміріне хабарласып, ең жақын университетке жібереміз біз. Астана қаласы, Шымкент қаласы, Алматы қалаларында осындай төтенше төсек орындар қоры қалыптастырылған. Қазір студенттерді жатақханамен толықтай қамтамасыз ету мәселесі үш бағыт бойынша жүзеге асырылып жатыр. Алғашқысы құрылыс салу, одан кейінгісі қайта жаңғырту, соңғысы ахуал орталығы, соның ең тиімдісі екіншісі. Яғни хостел мен қонақ үйлерді жатақхана етіп қайта жабдықтасақ, көп нәрседен ұтамыз дейді министр. ГЧП тәрізді ұзақ мерзімді қиын емес, біздің жобалық офисімізге барады, бір айдың ішінде келісімшартқа отырады, реконструкция жұмысын бастап,
Sosun subsidiyalarga sol arnayı ala beret. Her bala basına şakkanda jıl sayın kayta jöndeu akşasını alıp turadı. Sonuçtan bu öte jakta tiyimdi. Üniversitetke de balaga da biznes ökülmedi. Hostelde turu kunu ayına 35 000 tenge, al atanasız jastar men mügedektigi bar studenttergi ükmet jatakana akısına subsidiya karastırıp otur. Очень много людей сейчас. Қазірдің өзінде аймақтардан ата-аналар, студенттер хабарласып жатыр. Біз олардың жағдайын түгел университет басшылығына жеткіземіз. Алматыда жатақхана мәселесі бұрыннан күрделі. Соны ушықтырмай шешсек дейміз. Міне қазір қарап жатырмыз. Нысан арнай жатақхана болмаған соң, қауіпсіздігі, бөлменің жайлылығы, сыйымдылығы түгел ескеріледі. Бүгінгі таңда еліміз бойынша 70 000 студентке жатақханадан орны жетпейді. Былтыр 87 000 болған. Әрине, оның басым бөлігі 2 мегаполиске тиесілі. Министрлік өкілдері жатақхана тапшылығы түбегейлі 2025 жылы шешіледі дейді. Қарлығаш Қайыпбекова, Валентин Лабанов, Хабар 24, Алматыдан. Батыс Қазақстан облысында 27 мектеп салынып жатыр. Оның үшеуі құрылыс ұзаққа созылып кеткен нысан болса, жайлы мектеп ұлттық пилоттық жоба аясында биыл 9 мектептің қабырғасы қаланды. Одан бөлек қарашығанақ кенішіне беруші инвесторлар есебінен жыл соңына дейін 15 шағын құрамды мектеп пайдалануға беріледі. Орал өңірінен әріптесі Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Терек ауданы Тіреукен ауылдық округіне қарасты Жайық ауылында 500-дей тұрғын бар, ал мектеп біреу. Оның өзі екі пәтерлі үйдің бір жағында орналасқан бастаушы мектеп. Оқушылар бар, даярлық тобы бар, шағын орталығы бар. Қуықтай төрт бөлмеде 40 шақты бала құмырсқаның илеуіндей қайнап жататын. Бұл мектеп 1990 жылы 42 айында ашылды. Мектепті ашылуына ата-аналар себепші болды. Әрине, өте тар, әсіресе қыстың күндері мысалы дене шынықтыру сабақтарын өткізуге өте ыңғайсыз болды. Енді қазір осы біздің ауылда жаңа мектеп салынып жатыр. Біздер өте қуаныштымыз. Іргетасы көктемде қаланған 108 орындық білім ордасы кесте бойынша жыл аяғына дейін тапсырылуы тиіс. Алайда мердігерлер 42-тен қалмай құрылысты бітіреміз деп жанығып жатыр. Сонда бұрын көрші ауылға қатынап келген шәкірттер өз ауылдарында оқымақ. Бұл елді мекенде негізі оқушылардың саны артығымен жетеді. Бүгінгі күннің өзінде Тіреукен ауылында бізде қазақша және орысша мектеп бар. Осы екі мектепке 103 бала өткен оқу жылында балдарды тасып оқытып келеміз. 3 автотранспорт жаңа автобус солармен тасып оқытып отыр. Қарашығанақ кенішін игеруші инвесторлар есебінен өңірде биыл 15 шағын құрамды мектеп салынып жатса, соның төртеуі Бәйтерек ауданында бой көтереді. Одан бөлек Тіреукен ауылында 600, Достық ауылында 1200 орындық мектептердің құрылысы жайлы мектеп жобасы бойынша басталады. Аудан басшылығының айтуынша, қаланың іргесіндегі елді мекендерде халық саны күрт өсіп келеді. Небәрі 10 жыл бұрын ауданда 50 мыңға жетер-жетпес адам болса, қазір тұрғындар саны 62 мыңнан асқан. Сол себепті әлеуметтік инфрақұрылымды да жедел жетілдіру қажет. Достық ауылы бойынша қазір бүгінгі күні мектептің жағдайы өте қиын жағдайда. Апаттық жағдайдың алдында тұр. Сондықтан да жаңа мектеп салыну керек. Одан бөлек ондағы қазір бір бүгінгі күні 5700 халқы бар. Ал енді Тіреукен ауылындағы мәселе бойынша бұл 600 орындық. Бүгінгі күні қазақ мектебі сыймай жатыр ол мектепке. Бүгінгі 270 орындық бала мектеп салынған болатын. Бүгінгі бала сыймай жатыр. Сондықтан да ал енді орыс мектеп отырған жыл бұрынғы бейімделген контордың орны. Сондықтан да біздер орыс мектебін қазақ мектебін ауыстырамыз да, қазақ мектебіне жаңадан 600 орындыққа жайлы мектеп салу біздің жоспарымызда тұр. Батыс Қазақстан өңірінде 370 білім ордасы бар, соның 12-сі апатты жағдайда, 9-ында балалар үш ауысыммен оқиды. Білім саласындағы қарқынды құрылыс осы түйінді мәселенің оң шешілуіне ықпал етпек. Жалпы алғанда жоспар бойынша 2026 жылға дейін облыста 36 мектеп пайдалануға беріледі. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қанат Махмудов, Хабар 24. Әлемде коронавирус жұқтырғандар қайта көбейді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша өткен айда вирус жұқтыру деректері 80% артқан. Ұйым өкілдерінің айтуынша, кейінгі бір ай шамасында дүниежүзі бойынша 1,5 миллион адам ауруға шалдығып, оның 2,5 мыңға жуығы көз жұмған. Дерттің басым бөлігі Тынық мұхитының батысында орналасқан елдерден анықталған. Колумбияның әскери теңіз күштері есірткі саудасына қарсы ауқымды операция өткізді. Нәтижесінде 2 тонна есірткі тәркіленді. Оның құны 55 миллион долларға бағаланып отыр. Тәртіп сақшыларының айтуынша, бір топ азамат күмәнді затты 3 қайықпен Орталық Америка елдеріне жеткізбек болған. Колумбияның арнайы қызметі бұған дейін де сүңгуір қайықпен кокаин тасымалдағандар да ұстаған болатын.
Жетісу облысында жауын селдетіп, Ешкөл мен және Абай ауылдарында 60 үйдің ауласына су жайылды. Көршілер Сақын Сара және Көксу ауданындағы Мәмбет ауылында да осындай жағдай. Оқиға орнына облыстық төтенше жағдай департаментінің мамандары мен әскерилерден жасақталған 200-ге жуық адам жұмылдырылды. 30-дан аса техника жұмыс істеп жатыр. Тұрғындар қауіпсіз жерге шығарылған. Сондай-ақ Талдықорған Үштөбе арасындағы жолға су жиналып, көліктердің жүруі қиындады. Жетісу облысы бойынша жедел желі телефоны іске қосылған. Арнайы штаб құрылып, мамандар зиян мөлшерін есептеп жатыр. Енді мынандай жауын жауып, мындай су келгені бірінші рет болып тұр біз. Келгенімізге міне 4 қыстадық, 4 жыл болды. Шыққан қолырмай қалдық. Ештеменің керегі жоқ. Айнанайын шығайық дедік қой. Қазіргі таңда су басылды. Қарабұлақ кентінде Шестаков орта мектебінің базасында эвакуациялық пункт ашылып, эвакуацияланған халық сол жаққа жеткізілді. Ескелді ауданында жергілікті төтенше жағдай жарияланады және мына зардап шеккен халыққа қажетті көмек көрсетіледі. Маңғыстау атом энергетика комбинатындағы кезекті апат бір қатар өндіріс орнының жұмысына кері әсерін тигізді. Электр энергиясы тапшылығының мұнай өндіру саласына қиындық туғызып отырғаны белгілі. Маңғыстау облысына жұмыс сапарымен барған Қазмұнайгаз басшысы өндіріс орнындағы ахуалды біліп, өзен мұнайс компаниясы және мердігер ұйымдардың өкілдерімен жиын өткізді. Қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын жақсарту мәселесі де сөз болды. Тілшіміз рет-ретімен баяндайды. Мағзұм Мұрзағалиев жерасты жабдықтарын жөндеу және диагностикалау цехына барды. Мұнда жылына 400 мың құбыр, 300 мың сорғыш штанга мен 10 мың терең сорғы жөнделеді. Цех алғашқы пайдалануға берілген кезде ТМД бойынша баламасы болмаған. Уақыт өте келе жұмыс тиімділігі төмендеді. Бұған құрал жабдығының тозуы әрі жетіспеушілігі себеп. Арнайы жоба дайындап, мына цехті жаңғырту жұмысын жасаймыз. 3,5 миллиард теңге құрайтын болады. 3 миллион 127 мың мұнай тонны өндіру керек болатын болса, 7 айдың нәтижесі бойынша қазір сол жоспарымыз 300 мың тоннаға орындалмай келе жатыр. Оның басты себебі электр энергиясының тапшылығы. Өзен мұнайгазда 21 мыңға жуық адам еңбек етеді, көпшілігі мердігер мекеме қызметкері. Қазмұнайгаз басшысы жұмысшылардың әлеуметтік жағдайының басты назарда екенін айтты. Мағзұм Мұрзағалиев бұдан соң алға спорт клубына барып, ара олимпиадашылардың келер жылы Парижде өтетін жазғы ойындарға дайындығын білді. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы өзінің еншілес кәсіпорны өзенмұнайгазбен бірігіп, клубты талай жылдан бері қолдап келеді. Қазмұнайгаз демеушілік көрсетіп отқан ағаларымызға Алла разылығын айтамыз. Қолдау берсе, біз әрине Қазақстанның бір бұрышын көтереміз. Рахмет. Пара спортшылары бұл Азия чемпионатына 2024 жылы Парижде өтетін жазғы ойындарға жолдама алды. Мағзұм Мұрзағалиев клуб мүшелерінің толағай табысына алғыс айтып, алдағы сайыста жеңіс тіледі. Талғат Ислам, Ринат Осалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Астанада премиум санатындағы қытайлық бренд Хонча автокөліктерінің жабық таныстырылымы өтті. Ірі дилер Алур премиум жоғарыда аталған компанияның Орталық Азиядағы бірінші ресми өкілдігі атанды. Қазір Қазақстан бойынша алдын ала тапсырыс беру басталды. Толығырақ Мирлан Алтынбек айтып берсін. Сәнімен салтанаты жарасқан Хонча көліктері жайлылықтың құнын білетіндерге арналған. 65 жылдық тарихы бар премиум санатындағы қытайлық бренд Қазақстан нарығына 4 көлік үлгісімен шықты. Мәселен, оның ішіндегі седанның құны 19 миллион теңгеден басталады. Мы специально пригласили наших известных блогеров. Біз белгілі блогерлерді арнайы шақырдық. Олар өз кезегінде Хонча көліктері туралы толығырақ біліп, өзгелерге де кеңінен таныстырылады. Ең бастысы өнімнің сапасы бағасына сай. Менің ойымша блогерлер өз оқырмандарын қызықтыра алады. Осы уақытқа дейін Хонча көліктері Қытайдың жоғары лауазымды тұлғалары үшін шектеулі санмен шығарылып келді. Тек 2019 жылы әлемдік нарыққа ресми таныстырылып, ТМД елдері ішінде алғаш рет Қазақстанмен әріптестік орнатты. Наверное, уже многие делают ставки. Көпшілік үздік ондыққа Қытай көліктері кіреді деп бәстесіп жатқан шығар. Темір тұлпарлардың барлық үлгісі Астана мен Алматы қалаларындағы дилерлік орталықтарда қол жетімді. Тұтынушыларға қызмет көрсету аясын кеңейту үшін басқа да өңірлерде орталық ашуды көздеп отырмыз. Қытайлық мамандардың айтуынша, Хонча компаниясы Қазақстанда көлік сатып қана қоймай, өз тарихында тұңғыш рет осы жерде шетелдік өндіріс алаңын құруға ниетті. Мейірлан Алтынбек, Арыстанбек Оспанов, Ернар Нысанбай, Хабар 24.
Астанада мектеп тауарларының жәрменкесі өтіп жатыр. Әр аптаның сенбі жексенбі күндері қала тұрғындары белгіленген орындарда кеңсе тауарларын киім кешек, аяқ киім және керек жарақтарды нарық құнынан төмен бағамен сатып ала алады. Өз өнімдерін қазақстандық тігін және аяқ киім фабрикалары ұсынып отыр. Мектеп жәрменкесі тамыз айының соңына дейін жалғасады. Жәрменке Астананың 5 ауданында, атап айтсақ, ботаникалық саябақтың жанында, Абылай хан көшесінде, цирк маңында, променад аллеясында және Қосшығұлұлы көшесінде өтеді. Жәрменке тамыз айының әр жексенбі, сенбі-жексенбі күндері өткізіледі, таңғы сағат 10-нан кешкі 6-ға дейін. Негізгі мақсат, президенттің тапсырмасымен жүзеге асырылып жатқан бұл жұмыстың негізгі мақсаты отандық мектеп формасын өндіру, мектеп формасын өндіруші, канцелярлық тауарларды өндіруші, отандық өндірушілердің жаңағы өнімін жеткізу, тұтынушыға жеткізу. 12 тамыз халықаралық жастар күніне орай Түркістанда республикалық Әл-Фараби интеллектуалды ойын өтті. Жастардың ақыл ойы мен білімі сынға түсетін сайысқа Түркістан облысынан бөлек Астана, Алматы, Шымкент қалалары мен Жамбыл және Қызылорда облыстарынан 200-ден астам жас қатысып бақ сынады. Ойын жеңімпаздарын Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды марапаттады. Облыстық қоғамдық даму басқармасына қарасты жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен өткен шараның мақсаты дарынды жастарды анықтау, олардың танымдық қызығушылығын ояту арқылы білім деңгейін көтеру. Ойынның екінші кезеңіне облыс әкімі Дархан Сатыбалды қатысып, жастарға сәттілік тіледі. Қазақстанда әлем күн сайын сағат сайын өзгеруде. Сол себептен біздің қоғамды алып шығатын осындай білімді, интеллектуалды жастарымыз біз арқасында білім саласында бір өзгеріс болса да, қандай да бір қолдау керек болса да, мен шын жүректен оған қолдауға дайынмын. Интеллектуалды ортаны қалыптастыру, жастар арасында шешендік мәдениетті дамыту бағытында ұйымдастырылған сайысқа еліміздің әр өңірінен 50-ге жуық команда қатысты. Нәтижесінде Бәйдібек ауданының BBC командасы сайыс жеңімпаз атанды. Екінші орынға Алматыдан келген Ойлайық тим командасы ие болса, үшінші орынды Шымкенттің Әл-Фараби командасы еншіледі. Біріншіден осында интеллектуалды ойын ұйымдастырушыларға үлкен алғысын білдіргім келеді. Бұл тіпті мына жастарымызды ақылға, білімге қызықтыратын үлкен бір ауқымды шара деп есептеймін. Бүгін сәттілік серік болып, мына бірінші орын алып отырған жағдайымыз бар. Өте қуаныштымыз. Сайыс жеңімпаздарына 500 мың, екінші орынға 300 мың және үшінші орын иегерлеріне 200 мың теңге қаржылай сыйлық берілді. Сонымен қатар үздік білімгер аталым бойынша бірінші орынға 150 мың, екінші орынға 100 мың, үшінші орын иегерлері 50 мың теңгеге ие болды. Оннан аса командаға қаржылай ынталандыру сыйлықтары тапсырылды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, Хабар 24, Түркістаннан. Үш қола және бір күміс медаль бұл тайквандодан Қазақстан құрамасының Чунчонда өтіп жатқан Корея Open чемпионатындағы нәтижесі. Үшінші орында Жансель Денис, Қапанова Ботагөл және Нұрлан Мырзабай егенсе, екінші орында 23 жастағы Эльдар Бірімбай жеңіп алды. Турнирге оңтүстік Кореяға 10 күн бұрын тағайындалған бас бапкер Нұрсұлтан Мамаев бастаған 11 спортшы келген. Ұлттық құрамаға оңтүстік кореялық маман Ким Ван Су кеңес береді. Осы турнирден кейін бірден қазақ тайквандошылары Азия ойындарына қатысу үшін Қытайға аттанады. Біз Қазақстанда кубок өткенбіз, Азия ойындарына іріктеу. Содан кейін келіп осы Корея мемлекетіне 10 күнде болдық осы жерде. В основном жұмыс физикалық күшке болды деп айтсақ болады. Бұл жарысқа қатты ондай не қоймадық. Бастысы Азия ойындарына жақсы бір физикалық қадам болды деп айтсақ болады. Менің қазіргі мақсатым, басты мақсатым осы қазақ еліне қазіргі өсіп жатқан жасөспірімдерге олар спортқа қалай келеді, олар олимпиададан көрген кезде келеді, оның негізі көбісі. Я хочу всем доказать, что это возможно и можно. И осы Париждегі олимпиадада медаль беруге. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар келіп осылай болды. Лайк етіңіздер.